орыс патшалығының бодандық құрсауындағы елімді азат етіп, жөнсіз алым салықтан босатып, жерінің шырайлы жерлерін қара халыққа қайтару керек. Қазақтың жері саудаға түспейді. Ата бабаларымның ата жұртын қорғап қаламын. Шекараны жақсылап тұрып, анықтап сызу керек. Мына сенің конституция жазамын деген ойың маған ұнап отыр. Әке, залда полиция охранкасының адамдары қаптап жүр. Байқаш. Бұл сәт менің өмірімдегі батыл шешім шығарар кезең. Жөнсіз үркімей, бас көтеріп оянайық. Сен өмірің жартысы. Осы империяның қызметін өтпен. Мен көшпелі қырғазағының өмірін жақсарту үшін қызмет етемін. Қанша жоғарғы лауазымды болса да, елін ұмытқан емес. Насы орлыны атып өлтір. Мұның не сен? Сен неге? Мынаның императорға апарған құжаттары туралы ашып айтпадың? Ол біздің қазақтың тағдырын шешетін маңызды дүние еді ғой. Мен қайда берем? Хайуан, сатқын! Сен өз таңдауыңды жасадың. Енді сен өз еліңе де қызмет етпейсің. Батыр Барлыбектің өмір жолынан түсірілген тұңғыш көркем фильм Жетісу арнасынан 29 тамыз сағат 21:00-де тамашалаңыздар.